Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Қолымызға түскен соңғы мәлімет бойынша елімізде COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 1290 адамға жетті, емделіп шыққандар саны 240, көз жұмғандар саны 15-ке жетті. Бүгін қадірлі ағайын тікелей эфирде көпшілікті толғандырып отырған 42500 теңгені алу мәселесіне қатысты әңгіме өрбітпекпіз. Сондықтан қандай да бір сауалыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Біз тікелей эфирдеміз. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін қызмет етеді. Қоңырау шалыңыздар, хат жолдаңыздар. Студия қонағы Алматы облыстық жұмыспен қамту үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Жақсыбаева Бақыт Тоқтарқызы. Сондай-ақ Алматы облысы бойынша мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры акционерлік қоғам филиалының бас маманы Абдрахим Ферханат Ерғанат Айдарханұлы. Қош келдіңіздер. Алдымен сюжет көріп алайық, содан кейін сұхбатымыз бастаймыз. Жиырма наурыздан бері елімізде 3 703 000 адам әлеуметтік төлем алуға өтініш берді. Оның ішінде 1 779 000 адамға 42500 теңге тағайындалды. Бұл әлеуметтік төлем төтенше жағдайдың салдарынан табысынан айырылған азаматтарға қарастырылғанын еске саламыз. Себебі ақшасы бар, қызмет істеп жүрген жандардың арасында да өтініш бергендер баршылық. Зейнетақы мен жәрдемақы, жалақысы бар атаулы көмек берілетіндер санатында жоқ 521365 адам өтініш берген. Арасында Қазақстаннан тыс жерде тұратындар, тіпті қайтыс болған азаматтар да бар. 42500 теңгеге қатысты халық арасында әлі де сұрақ көп. Бұл мәселеге өтініш беру жолдарын түсінбей жатқандар жетіп артылады. Қазақстандықтар өтінім беруде көп қателеседі. Бірыңғай төлем жасай сала өтінім береді. Заң бойынша азаматтарға бір күн салып барып өтініш беруі тиіс. Себебі бір реттік төлем шотқа түсуіне 24 сағат кетеді деп Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов өзінің Facebook парақшасында жауап берді. Айта кетсек, әлі күнге дейін қолына мемлекет бөлген ақшадан бір тиын алмай жүргендер де бар. Бұған не себеп? Неге кешігіп жатыр төлемдер? Мен бір апта бұрын бергем, мен 4-5 күн өтіп кетті деп. Бұл жерде мен сіздердің алдарыңызда тағы да министр ретінде кешірім сұраймын. Біз осы күндері кішкене үлгермедік. Оның себебі бар. Не себеп? Нағы үлгермей жатырсыздар, деймістер. Бізде бірнешені түсіндіргім келеді. Біріншіден, мынау біз өзімізге 3 күнді белгіледік. Бізге кішкене көбірек күн керек еді, бірақ сол 3 күнді белгілеп, өзімізді бір кішкене тарттық ертерек жасау үшін. Бұл жерде мынау ақша 42500 теңге, ол бюджеттен емес, ол мемлекеттік сақтандыру қорынан төленеді, КФСС деген. Тағы бір мәселе. Студенттер 42500 теңге ала алама. Олардың ресми немесе бейресми жұмыс деген қаншалықты маңызды. Осыған қатысты желіде түрлі ақпарат пен қауесет көп. Халықтың бұл сұрағына министр шегелеп тұрып жауап берді. Студенттер ала алама, ала алмай ма деп. Бұл жерде бөлек студенттер деген категория санат жоқ. Себебі бұл еліміздің кәмілет жасқа толған азаматтары. 16 жастан жұмыс істеуге болады еңбек заңы бойынша. Көп олардың жаңағы стипендия ала ма, алмай ма, оған қарамастан жұмыс істеуге ешқандай кедергі жоқ. Ондай шектеу де қойылмайды. Сондықтан көп жастар, студенттер жұмыс істейді. Ал енді жаңа ақшалай тауып, ақша тауып жүріп, содан айырылып қалдым десеңіздер, жаңа айтқандай өзіңіз соны мойындаңыз, жаңа өтініш жазған кезде сол жерде белгіні қоясыз, оның алдында бір күн бұрын жаңағы бірыңғай жиынтық төлемді, ESP-ні төлесеңіз, сол студенттерді аласыздар. Министр мырза шегелеп тұрып, қадап тұрып барлығын жігжігімен түсіндіргендей болды. Бірақ әлі де түсінбей жатқан адам көп. Сондықтан бүгін өздеріңізді студияға шақырып, тікелей эфирде халықтың сұрағына жауап берсін, бізде сауал қояйық деп арнайы шақырып отырмыз. Уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Мемлекет басшысы дәл осы 42500 теңгені тағайындалғалы бері 20 күннен астам уақыт болды. Бірақ әлі де ала алмай жүргендер бар. Не себеп оған? Енді ол алмай жүрген себептері қазіргі қарап отырсаңыз ақпараттық жүйеде, уәкілетті органның ақпараттық жүйесіне тым өтініштердің көп түсуіне байланысты қазір загрузка тұрып жатыр, болып жатыр. Көрдіңіздер ма? Олар сол себептен ала алмай жүр. Жаңағы біреуінікі түседі, біреуінікі түспейді, бірақ ақпараттық жүйе тым загруженный, сол себептен ала алмайды. Бұл санатта бұл негізінде
6 санаттағы адамдар ғана тағайындалады. 6 санаттағы. Ашып-ашып айтайықшы осы. Біріншісі дара кәсіпкерлер. Дара кәсіпкерлер және де шағын және орта бизнес субъектілерінің жұмыскерлері. Екіншіден карантин енгізілген аймақтағы қызмет жасайтын ірі кәсіпорын субъектілерінің жұмысшылары. Үшіншіден бұл жеке практикамен айналысатын азаматтар. Жеке практикамен айналысатын азаматтар бұлар жеке сот орындаушылары, адвокаттар, нотаристер және медиаторлар жатады. Төртіншіден бюджетке төленетін, салық және бюджетке төленетін өзге де төлемдер бойынша салық заңнамасындағы салық кодексі бойынша 774-ші бап бойынша бірыңғай жиынтық төлемін төлеуші жеке тұлғалар болып табылады. Бесінші бұл нысанасы жұмыс қызмет көрсету болып табылатын жаңағы азаматтық құқықтық сипатта шарт бойынша жұмыс кіріс табатын жеке тұлғалар. Алтыншысы бұл мемлекеттік мекемелерді қоспағанда коммерциялық емес ұйымдар болып қызмет негізінде қызмет жасайтын жаңағы азаматтар, жұмысшылар, бұларды егер де төтенше жағдайға байланысты кірістерінен айырылса, яғни еңбек жалақсыз демалысқа кеткен жағдайда осы санаттағы азаматтарға тағайындалады. Дәл қазір тек осы санат бойынша ғана беріліп жатыр ғой. Бұл президенттің жаңағы соңғы үндеуіндегі аясы кеңейет, 3 миллион адамға дейін бұл көбейет дегендегі осы санаттар ма барлығы? Осы санаттар, иә. Осы 6 санат бойынша. Бейресми жұмыспен қамтылғандар деген осы бірыңғай жиынтық төлеушілер дейді ғой, соның ішіне кіреді. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып көрейік. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Жарайды. Сәлеметсіз бе? Ау, сәлеметсіз бе? Иә, біз сізді тыңдап отырмыз. Я мен сізге сондай әлеуметтік көмек ала аламыз ба деп мен Өзбекстаннан көшіп келген едім өткен жылы. Оралмандық куәлігіңіз бар, Вьетнамда жоқ. Азаматтығыңызды алған жоқсыз демек, иә? Иә, иә, азаматтық ала алмадық, Вьетнамымызды ала алмадық. Соған үш балам бар, күйеуім үшінші группа инвалид. Жақсы, рахмет көрермен. Бұндай санаттағы азаматтар алды ма? Бұл кісі қазір айтып отыр, ешқай жерде жұмыс істемейді біріншіден. Екіншіден шетелдік азамат болып табылады. Сол себептен жаңағы... Және үйде мүгедек күйеуім бар деп отыр. Мүгедек күйеуі бар, иә. Енді қараңыз, мүгедек күйеуі болса осы төтенше жағдай орын алғанға дейін, яғни 16 наурызға дейін бұл кісіне мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына әлеуметтік аударым немесе бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына аударымдар болмаса, бұл кісі әлеуметтік төлемді ала алмайды. Жақсы, қадірлі көрермен, ескерте кетейін, біздің байланыс нөміріміз 400109, сол бойынша ғана қоңырау шалыңыздар, ал WhatsApp әлеуметтік желісіне тек қана хат түрінде жолдаңыздар. Себебі бізге WhatsApp әлеуметтік желісіне хабарласып жатқандар өте көп, хат жолдаңыздар, біз міндетті түрде ол хаттарыңызды ескереміз. Енді мынау Еңбек министрлігінің мәліметінше 1,053,383 өтінім қайталанған екен. Қайталанып беріле берген. Көпшілікті мазалайтын бір сұрақ. Бірнеше рет өтінім бергендерге үкімет 42.500 теңге беруден бас тарта ма, жоқ қайтадан беріле ме? Мәселен, қателесті, қайтадан жіберді, кезекті рет қателесті деген сынды. Ондай адамдар алала ма 42.500 теңге? Енді бір екі рет бір адам беріп тұрса, оны мына жүйе бар ғой, жүйеде автоматты түрде тексеріледі, ол кісілер шегіліп тастайды. Бір адам бірнеше арыз жазса, ол бір ақ рет қана алу мүмкін, бірақ екі рет ала алмайды. Сіз қанша арыз берсе де, себебі мына жүйеде сондай электрондық қайтарылған, автоматтандырылған жүйе бойынша қайтарып жіберді. Ал енді ондай адамдардың жағдайын қарастырдыңыздар ма? Ол кісілер енді не істеу керек? Жоқ, олар бір ақ енді дұрыс құжаттарын тапсырса, жаңағы осы 7 санатқа жататын болса, 6 санатқа, онда олар ала алады. Қателескен жағдайда екінші рет қабылданбай ма сонда? Жоқ, қателесіп, жаңағы бір жерде ең дұрыс емес, жаңағы шотының номері дұрыс емес, арызын жазғанда бір тағы карточкасының несі дұрыс емес болса, телефоны дегенде, онда ол қайтадан жазып өткізе алады ғой. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіздер. Сауалыңызды қоя беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Аха, мен ана жұмыстан реквизит счетті жібергеніміз ғой. Алло. Я тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Ол сөйтсе жұмыстың бастықтың реквизит счеті екен. Бүгін Қазпоштадан счет тапсырдық. Енді соны қалай жіберсе болады. Бірақ одобрение келіп тұр 42.500-ге. Есіңізбен жібер. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Сұрақ түсінікті шығар. Түсінікті сұрақ. Ерғанат мырза.
Енді қараңыздар, бұл кісіде қазір одобрение келіп тұр дейді. Шешім, яғни мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына шешім шығып тұр бұл кісіге. 42.500 теңге төлемінде. Енді бұл кісілер қазіргі уақытта ақпараттық жүйеде төлемінбей тұр. Е, бұл кісілер жаңағы 4-ші жағдай аяқталғаннан кейін бір айдың ішінде мемлекет корпорацияға жаңа дұрыс шешімін жаңағы реквизит апара алады. Сонда сол ақша, сол реквизитке ақша аударым жасайды. Мәселен, бұған дейінгі көрермендеріміздің хабарласқанда мынандай сауалдар жүрген еді. Шотты жаңа почтадан барып аштырдық. Немізді жаңағы ESP-мізді Каспи арқылы төледік. Енді ақшаның түскен түспегенін мен қайдан білемін, біле алмай отырмын дейді. Ондай азаматтар қайдан біледі? Ол өздерінің статустарын, мына бізде сайт бар ғой, 42500 еңбеккезі, сол жерде ол статусын көре алады. Статус дейді ғой, қай жерде өзінің қай қарауда, қайсы процесте өзінің жаңағы берген арыз жатқаны. Қаралып жатыр ма, тағайындауда ма, шешім қабылдау ма, соны өзі көрсетеді, әр адам сол сайтқа кіріп көрсетеді. Бұл аты жөні арқылы ма, жоқ иін арқылы ма қалай тексереді? Иінмен жеке куәліктің номерін қоясыз, болды. Жақсы, рахмет. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіз. Мен ана кезде 8 күні бергем заявка 42500-ге. Сол кезде маған енді ответ келіп тұр, менің что тұрадам емес екенімді. Мен тұрадаммын бірақ та. Маған келіп тұрған мына смерть не деп келіп тұр. Мен өткізген, мен ин төлеп жүрген адаммын негізінде. ИП төлеп жүрген адам, мен не істеймін енді? Сауал түсінікті ме? Смерть деп, смерть деп, значит, базада бір жерде ғой. Көрдіңіздер ма, бізге дейінгі жаңағы берген өтінімдер бірінші уәкілетті органның ақпараттық жүйесі, министерстваның ақпараттық жүйесінен өтеді. Содан кейін ғана дұрыс болған жағдайда бізге түседі. Көрдіңіз бе, бұл бізге келмейді. Жаңағы ақпараттық жүйеден автоматты түрде ақпарат жасалады, тексеріледі. Енді не істеу керек бұл кісі? Енді жаңағы науаға бару керек қой. Соны кейін ғана. Азаматтарға арналған үкімет коммерциялық емес акционерінің қоғамы бар ғой, бізде мемлекеттік корпорацияның филиалы. Соған барып, сол статусын өзгерту керек. Ауыл жерде болса, солай деп кеткен ғой, мынандай деген мәлімет кетіп қалған ғой. Ол жүйеде тұр ғой. Енді сол жүйені де тұрған мәліметті дұрыстау керек. Жақсы. Хабарласқан тағы бір көрермен бар, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен. Алло. Сәлеметсіз бе? Сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе? Сіздерге сұрақ қойсам бола ма? Әрине. Тыңдап тұрмыз, теледидарыңыздың дауысын басып қойыңыз кішкене. Аха. Алло. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Мен қоятын сұрағым, мына 42500 теңге туралы. Бізге алдында осы рахмет көрсетіп өткізгеннен кейін бізге келді. Ақша түсті бұл ақша. Но бір айтады, бұл ақшаны кейін жұмыс істейтіндерден пенсионный шотқа, кәдімгі фондқа өзіміздің ақша құйылып отыр ғой жұмыс орнынан. Содан қайтадан ұстап отырады дейді. Сол рас па, білейін деп едім. Рахмет көрермен. Иә, бұл да көрерменнің көкейінде жүрген бір сауал. Осы жаңағы салық бар, жарналар бар, әртүрлі солар ұсталына ма? Бұл бір реттік төлем болған себептен бұл ешқандай зейнетақы қорына да және де салыққа да ешқандай ұсталмайды. Таза беріледі ғой. Бұл енді мынау төтенше жағдай біткеннен кейін де ешқандай қатысы жоқ, ұсталмайды еш нәрсесі. Жоқ, ол осы төлеммен бәрі кетеді, бірақ ештеңе де ұстамайды. Не кредитін жаппайды, не әлгі жаңағы төлемдер де болмайды, ұсталмайды ешқайда. 42500. Енді азаматтарымызды тағы бір толғандыратын мәселе, мынау 15-ші сәуірге дейін төтенше жағдай бұның алдында болды. Сол уақытқа дейін өткізіп үлгергендер 42500 теңгесін алды. Енді біздің төтенше жағдайымыз ары қарай созылды айдың аяғына дейін. Оларға екінші тағда ай төленетін болып тұр. Ал енді міне 15-і өтті. Ертеңнен бастап бұған дейін өткізе алмай, ертең жаңағы әрең дегенде өтіп ESP-сін төлеп барлығы сіздердің құжаттарыңыз қолына барған адамдар, оларға 2 айлық үстемемен түсе ме, әлде біреуі ғана түсе ме 42500-ді? Қалай болады? 15-нен кейін 16-сын ертең күні, яғни ертең күні өтініш жасаған азаматтар мен азаматшаларға, яғни екінші жартысындағы бір реттік төлем ғана төленеді. 42500 теңге ғана. Иә. Ал оғанға дейін алғандар, ол ешқандай өтінім берудің қажеті жоқ, ол автоматты түрде түседі. Жаңа ESP-ні төлеуінде керек емес. Керек емес, ол уже бірінші өтініш тапсырды. Төртінші жағдай ұзартылды тағы да 15 күнге. Жаңа министр айтқанда 5 күн болсын, 10 күн болсын, 42500 көлемінде толық төленеді деді. Сол себептен автоматтандырылған түрде келесі айға түседі. Жақсы, хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен.
Siz baylanıstasız. Aa, salamatsızdır mı? Salametsiz. Menin sıram mınada yedi. Men ana ESP'nin çoğusunu töledim. Men özümüz jumıştan kamşuşu olup kaldımdı. Ana bulaş etken jaldamalı jumışımın. Men de ağı pensiyonun fondu işlemi yok. Ha, keşe sonusun tere, bugün mecbesi men kabıldamaydı da, emin dırs emes anam mınau deyip şağı veredi. Neden? Yen. Kabıldamın nesinden. Men son tüşünbedim sonra, bizge bu kabıldamayın mı bilgim, son bileyim diyor men de bizde. Tölüğün tölük koyduk bayardın Жақсы, рахмет көрермені. Рахмет. Сауал түсінікті. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Сізден кейін де көрермендеріміздің өте көп хабарласып жатқан ескерсеңіздер екен, сұрақтарыңызды мейлінше жинақы қысқа нұсқа түрде қойыңыздар. Бізден өтініш. Біз тікелей эфирдеміз, тағы да қайталап айтайын. Я, қалай жауап береміз көрерменге? Бұл кісінде бірінші жинақ төлемін бүгін аударып қойдым деп отыр. Яғни бүгін аудара сала өтініш тапсырудың қажеті жоқ. Өйткені жаңа аударған сумалар 4-4ке бөлінеді. 10% аударған сумын 10% жеке табыс салығына кетеді. 20% мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына кетеді. 30% жинақтар зейнетақы қорына кетеді және 40% медициналық әлеуметтік сақтандыру қорына аударылады. Бұл көрініңіз, бұның бәрі система жұмыс жасайды. Сол себептен ол ақша түсіп қоймайынша өткізудің қажеті жоқ. Ерғанат мырза, мынаны халыққа ашып айтайықшы. Қалалықтар үшін ESP қанша көлемде төлеу керек? Қалалықтар үшін ESP 1 MRP, 1 айлық есептік көрсеткіш дейді ғой, 2651 теңге төленеді. Ал ауылдық жерлер бұл 1326 теңге, жартысы. Бұл өтінімді берудің алдында төлеу міндетті ме, жоқ өтінім беріп алғаннан кейін барып бұны төлеп келе берсе қабылдана ма? Жоқ, қабылданбайды. Өйткені ақпараттық жүйе жаңағы соңғы 12 айда мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысушы емес деп бұны ортада кері қайтарады бұлардың өтініштерін. Меніңше көп кешуілдетіп осы кері қайтарып жатқан осы ESP-ға да қатысты сияқты. ESP-ға да қатысты, иә. Хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Көрермен, сауалыңызды қоя беріңіз. Сіз тікелей эфирдесіз. Асым. Алло. Тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Мен сұрап қояйын деген ғой, былай 42500-ге мен заявка тастаған маған отказ келді. Сіз бұған дейін қандай қызметте болдыңыз? Я болмаса болмадыңыз. Түсіндіре кетсеңіз өте жақсы. Мен майор болып істегем осыған дейін. Не ғой? Түсінбедік, қайталап жіберсеңіз. Жалдамалы жұмыс болып істеген мен. Жақсы, рахмет көрермен, сауалыңыз түсінікті. Иә, осы жалдамалы жұмысшылар жаңа жауап беріп жатсыздар өздеріңіз. Мынау шаштараз, жүк тасушы, такси қызметінде жүргендер, сосын жаңағы өз өзін жұмыспен қамту дейміз ғой, жаңағы бейресми. Бейресми. Иә, ол азаматтарға түсіндіріп жіберейікші кеңінен. Қалай алады, өтінім беріп қойдым, түспей жатыр. Біріншіден айтып өтейік, әлеуметтік төлем қандай адамдарға төленбейді. Мысалы, біріншіден соңғы 12 айда мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына жаңа төтенше жағдай орын алғанға дейін 16-шы мартқа дейін әлеуметтік аударма аударылмаса, оларға тағайындалмайды. Яғни ақпараттық жүйе кері қайтарады. Екіншіден, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында соңғы 12 айда жаңағы төтенше жағдай орын алғанға дейін 16-шы мартқа дейін, наурызға дейін аударымдар болмаса, бұл кері қайтарылады. Үшіншіден, бірыңғай жиынтық төлем төлеушілер өтініш бергенге дейін жаңағы сайты отыр ғой, мен бүгін төлеп, бүгін жібере аламын ба деп. Олар бүгін жіберсе, бұл тоже жаңағы ақпараттық жүйеден кері қайтады. Және де қашықтан жұмыс істейтіндер, одан кейін нелер, немесе қашықтан жұмыс істейтіндер және еңбек төленетін, иә, табыс сақтаған демалыс берген азаматтар, және де екі немесе үш жерде жұмыс істеп, екеуінде жаңағы табысынан айырылып, біреуінде жұмыс істеп жүрген азаматтарға жаңағы кері қайтарылады. Одан кейін егер бір мезгілде осы уақытта республикалық бюджеттен және әлеуметтік сақтандыру қорынан жаңағы зейнетақы алатындар және әлеуметтік төлем алатындар осы 16-шы наурызға дейін бірыңғай жиынтық төлемі болмаса, онда оларға ақпараттық жүйе автоматты түрде кері қайтарады. Жақсы, түсінікті. Облысымыз бойынша дәл қазір қанша адам бұл төлемақыны алды? Санын айтыласыздар ма? Жалпы Алматы облысы бойынша бүгінгінге 406944 адамға шешім шықты мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан. Соның 325552-сі төленді. 13 миллиард 835 миллион 960 мың көлемінде ақша төленді осы күнге дейін Алматы облысы бойынша. Дегенмен бүгінгі қоңыраулардың түсіп жатқанынан әлі де ала алмай жатқан адамдардың көп екенін өздеріңіз де байқап тұрған шығарсыздар. Соның бірі хабарласып тұр екен, мен көрерменді байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіз бе? Алло,
салмас па? Мен сурагым. Тыңдап турмуз. Арине. А мен кеме 5 баланын пособиясы атында оформ кетилген пособия. Сонда жандай 42 000 кадр берди ма бокан жумушунан кыскартылып отур гой мына каратинге баласы жумушка чыга алмай отур. Я көрөрмен. Аны кайтат. Болсун. Теледидарларыңыздын даусун басып кабарласыңдар кадырлы көрөрмендер. Сиздерге эскерте кетейик. Я, сурак түшүнүктү чыгар. Я. Жаңагы 6-чы баптын 6-чы тармакчасында айтып өттүм го. Жаңагы эгерде алуучу мемлекеттик бюджеттен немесе мемлекеттик алимент сактандыруу орнунан зейнетакы немесе башка да төлөмдөр алып жатса, алардын 16-чы Наурыз 2020-га дейинги алиметтик аударымдар болсо, алар алууга кукулу. Эгер одан кийин жаңагы бирыңгай жыйынтык төлөм төлөп сүйтүп аударымдар жасап өткөзүп атса, аларга төлөнбөйт. Жакшы, WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы да бізге хаттар өте көп түсіп жатыр. Соның бірін оқып берейін. Сәлеметсіздер ме? Менде ешқандай кіріс жоқ. Бірақ мен ауылдық жерден 1325 теңге құйып тіркелдім. Енді маған әлі түспеді. Сонда менің құйған ақшам қайда? Мен екі балама сол 1325 теңгеге 10-нан алатын едім. Неге маған жауап бермейді? Берілмесе, құйған ақшамызды кімнен қайтарып аламыз дейді. Я, шынымен бұл ЕСП-ны төлегендер, кейіннен өтінім жаңа өтпей қалғандар ақшасын қайдан алады? Қараңызшы, жаңа айтып өттік қой, бұл кісі несін ЕСП-ны төлей салып, мүмкін тез арада өтініш жасаған шығар. Ақпараттық жүйе сол себептен бұл кісіге сол аралықта қайтарған шығар өтінішін. Бұл кісі жаңағы айтып өткендей, еңбек 42500 еңбек кезет деген сайт бойынша, сол сайтта жаңағы нелерін, статустарын тексере алады. Сол статуста иінімен жеке басын куәландыратын құжаттың номерін теру арқылы біле алады. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Менің екі қызым студенттеді. Я, тыңдап тұрмыз көрермен. Екі қызым студенттеді. Қыздарым есімін келене ма? Стипендия аламын. Жақсы, рахмет. Балалары стипендия алады. Бұл бала студенттерге төлене ме? Қараңыз, бұл стипендия біріншіден стипендиядан мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына аударым ұсталмайды. Екіншіден зейнетақы қорына аударым ұсталмайды. Бұл стипендия таза бұл жаңағы студенттің өзінің карточкасына түседі. Сол себептен бұл кісі егер де осы уақытқа бір жұмыс істеп жүрген болса, жаңағы жасыл елде или жаңағы неде ресторандарда официант болып жұмыс істеп, сондай жағдайда мына төтінші жағдайға байланысты табысынан айырылған жағдай болса, бұл кісі жаңағы бірыңғай жиынтық төлемін төлеу арқылы өтініш тапсыра алады. Ерқанат мырза, енді мынаны айтыңызшы, осы бір даулы мәселе болып тұр ғой, студенттердің сол даяшы болып жұмыс істеген, я болмаса басқа да қызметте болған бейресми түрде, оны қалай дәлелдейміз? Оны олар өтініш берген кезде өтініште жазылған, жаңағы мен осындай табысымнан айырылуыма байланысты өтініш тапсырып отырмын, және де барлық көрсетілген дәйектерге өзім жауап беремін, жаңағы табысымнан айырылдым деп. Сол өтініштің негізінде бұл болған подтверждение болады, соны көріңіз. Демек, алдағы уақытта тексеріле келе, ол өзі жауапты болады. Берген құжат мәліметке. Оған қатысты құзырлы органдар өзіндік жаңа әкімшілік құқық бұзушылық жөнінде ма нелерін тағайындайтын шығар, жазасын. Ал енді мынау жаңағы табысы сақталғандар да осы санатта ма, табысы сақталып, бірақ сіздерге жаңағы өтініш беріп қойып. Жалған. Ондайларға да осы 42500 теңгенің түсіп жатқанын да естіп жатырмыз. Бұл қалай болып кетті? Бұл қараңызшы, бұл табыс сақталғанда, бұл жаңағы тағайындалған азаматтар, жаңағы 6 санаттағы, атап өттік қой, сол 6 санаттағы азаматтар болып табылады, бірақ жаңағы табыс сақталып отыр. Иә. Сол себептен бұл жаңағы жауапкершіліктің бәрі бұнда өзінің мойнына алынады, жаңағы өтініш берген кезде өзі өзіне жауап беретін болып өтініш тапсырды. Сол себептен бізде бір ақ күн жұмыс күн болған себептен біз жаңағы өтінішіне қараймыз, және де соңғы 12 айда әлеуметтік аударымдар бар ма, соған қараймыз да біз шешім шығарамыз. Ары қарай. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен. Алло, саламатсыздар ма? Мен емес Қазақ ауданынан звондап тұрмын. Мен 42500-ге сатар едім, маған отказ келді. Сізде бір айда екі доход бар дейді. Менде нағыз жалдамалы жұмысшы болғандықтан менде доход жоқ. Қайдан асып кетіп үйде отырмын.
Özüm жалгыз басты анамын. Соны енді не істеуме болады? Қайта сұрасам бола ма? Яғни сізден соны білейін деп едім. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Жаңағы қаулы бойынша 6-шы тармақтың 5-ші тармақшасында 4-ші тармақшасында айтылған, егер де жұмысшы екі жерде бірдей жұмыс істеп жатса, және біреуінен айырылып, біреуінен табысын алып, біреуінен айырылмай жұмыс істеп жатқан жағдайда бұл кісілерге 42.5 теңге төлемде төлем төленбейді. Сол себептен бұл кісіге бас тарту шешім шығарып отыр, көрдіңіз бе? Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, студия қонақтарына қойсаңыздар болады, хабарласыңыздар. Ескерте кетейік, WhatsApp әлеуметтік желісіне хат жолдаңыздар. Оған қоңырау шалудың қажеті жоқ, себебі үзіліссіз түсіп жатқан қоңыраудың салдарынан біз келіп түскен хаттарды оқи алмай жатырмыз. Сондықтан 40-01-09 экранның төменгі жағында көрсетілген байланыс нөміріне хабарласыңыздар. Хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен. Алло. Саламатсыздар. Сәлеметсіз. Теледидарыңыздың дауысын басып қойыңыз, көрермен. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз. Я, қандай сұрағыңыз бар? Өкінішке қарай байланыс үзіліп кетті. WhatsApp әлеуметтік желісіне келген бір хабар, бір хат, сәлеметсіздер ме? Бізге 14-14-тен хат келді. ESP төленбеген деп. Енді біз ESP-ні төлеп, автоматты түрде қайтадан қосыла аламыз ба? Жаңа өтінім жібере аламыз ба? Біздің жіберген өтінімімз базадан кетпей тұр. Оны қалай істейміз, қалай алып тастай аламыз дейді. Қалай кетпей тұр? Интересно. Енді қараңыз, бұл жерде жаңағы бұл азамат өтінімді ESP-сін төлеудің алдында жіберіп қойған. Иә, алдында жіберіп қойған. Сосын ESP-ні төлеген. Ол жерде жазылады, жаңағы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына қатысушы емес, немесе бірыңғай жиынтық төлем төленбеген деп бас тарту шешімі келеді. Ақпараттық жүйеше сонда бұл кері қайтарады ғой бұлардың заявлениесін, көрдіңіз ба, азаматтар мен азаматшалардың. Ал егер де ESP-сін төлеген жағдай болса, қайтадан өтінім тапсыруға құқылы. Дәл қазір сіздердегі қауырт желі істеп жатқан 14-14. Бізде де бар. Алматы облысында 404-404 контактный центр ғой. Колл-центр деп айтсам. Иә, оны да көрерменге айта кеткеніңіз дұрыс болды. Себебі бұл 14-14 желісіне түсе алмай жатырмыз деген. Республика бойынша ғой. 404-404 ол біздің Алматы облысы бойынша. Бізге хабарласқан. Тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Мен 45-ге маған отказ келді. Мен хабарласып тұрғанда сіз қоғамдық жұмыста жұмыс істедіңіз деп айтты маған. Мен сонда жұмыс жасағаным үшін күтпей ме ол маған? Екі ай болды істегенде. Екі ай болды уже жұмыс жасамаймын, солай отказ келді маған. Қайтадан бере аламыз ба деп тұр ғой енді. Иә. Өтінімді. Бұл кісі жаңағы айттық қой, 6-шы санатта мемлекеттік үйім да істеп отыр, жаңағы қоғамдық жұмыс. Бұл қоғамдық жұмыс, бұл жаңағы жұмыспен қамту. Жұмыспен қамтудың жаңағы учредителі мемлекет. Сол себептен бұл мемлекеттік мекемесі деген себептен жаңағы 6-шы баптың 4-ші тармақшасына байланысты бұл кісіге бас тарту шешімі шығарылған. Бізге хабарласқан қоңыраудың өте көптігіне байланысты, түсіп жатқан хаттардың көптігіне байланысты, режиссерлар, егер мүмкіндік болса, бізге уақыт берсеңіздер. Тікелей эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Мынау енді дәл осы 42.500 төлемақыны баламен үйде отырғандар ала ала ма? Сосын жаңағы декреттік демалыстар дейміз ғой, сол жөнінде ашып түсіндіріп айта кетіңіздерші. Ондай аналар бар ғой бізде. Иә, ондай аналар бар. Енді декретте отырып сәбиі бір жасқа толса, жаңағы содан кейін сол кісі анасы жұмыс істейін десе, бірақ мына жаңағы төтенше жағдайға байланысты жұмыс таба алмайды, сонда ғана бұл кісі жаңағы бірыңғай жиынтық төлемді төлеп, сондай аналар жаңағы осы әлеуметтік төлемді ала алады. Бірақ та енді өзі сол мәліметке жауап береді ғой, ол кісі қолтаңбасымен арызын басып көрсеткеннен кейін, иә, ол іздегенін дәлелдейді ғой, жұмыс іздеп, бірақ қазіргі таңда таба алмағаннан кейін ол кісі нете алады. Бірақ мемлекеттің қызметкері болып ол жаңағы баланы тәрбиелеп отырса, оларға
жаңа төленбейді әлеметтік. Бала тәрбиесімен отырғандарға тоже төленбейді. Мемлекеттік қызметкерлерге оларға басқа жұмыспен айналысуға болмайды ғой. Жаңа кәсіппен дегендей. Сол себептен оларға төленбейді. Сосын мынау тағайындалған жаңағы әлеуметтік көмек осы балаларға берілетін. Оны алып отырған азаматтарға өтініш берсе болады ма? Осы жөнінде де сауал көп. Атаулы әлеметтік көмек алып жүрген жаңа басқа түрлерде көмектің бар ба? Соны алып жүрген ата-аналар болса, олар енді жаңа солай жағдайлары солай болса, жұмыссыз деп, бірақ жұмыс таппай, немесе бейресми жұмыс деп жүрсе, олар жаңағы бірыңғай жиынтық төлемді төлеп, сол әлеметтік төлемді алуға болады. Еңбек министрінің жаңағы барлық мәліметке өздері жауап береді. Соны ескертіп кетсе. Жауапкершілікті әр азамат өз мойнына алады ғой. Өз мойнына алады. Себебі өз мөрін қойып нетеді ғой. Қолдан басын мен басып жаңағы арызды өткізеді ғой. Айта кетерлігі жаңағы төтенше жағдай орын алғанға дейін, яғни 16 наурызға дейін жаңағы азаматтар мен азаматшалар бірыңғай жиынтық төлемдер болмаса немесе мемлекеттік әлеметтік сақтандыру қорына қатысушылар болмаса оларға төленбейді. Бұл енді дәл мынау төтенше жағдай уақытында халыққа жалпақ тілмен түсіндіргенде 42.500 теңге жұмыс берушінің бере алмаған айлық көлемінде ең төменгі айлық мөлшерінде төленіп жатқан төлем ғой бұл. Иә, енді еңбек министрінің Нұрымбетов Мырзаның соңғы мәлімдемесінде бұл зейнеткерлерге де беріледі деген жері айтылып қалды. Зейнеткерлердің бұл бәріне берілмейді ғой. Қалай төленеді соны түсіндіріп кетсеңіз, зейнеткерлер үшін. Жаңа атап айттық қой. Бюджеттен және мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төлем, яғни бюджеттен зейнеткерлік, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан әлеуметтік төлемдер алып жатса, бірақ 16 наурыз 2020-ға дейін бұл кісілердің әлеуметтік аударымдары болса, олар төлемді алуға құқылы. Көрдіңіз бе? Ал егер 16-сынан кейін бұл кісілер өздері жаңа есіп төлеп, сөйтіп аударып жатқан жағдайда бұл төлем төленбейді. Ерғанат мырза, өтініш халыққа жалпақ тілмен түсіндірейік. Мысал ретінде, мәселен, бір зейнеткер зейнеттік жасына келіп, зейнет ақысында жүріп жатыр, бірақ қандай да бір орында қызмет етіп жатыр. Солай түсіндірейікші мысалмен. Сосын? Бұл кісінің соңғы 12 айда жаңағы әлеметтік аударымдар бар, немесе зейнетақы жарналарына аударымдар болса, жаңағы осы төтенше жағдайға байланысты табысынан айырылып жатса, бұл зейнеткер 42.500 теңге көлеміндегі төлемге өтініш тапсыра алады. Жақсы, енді WhatsApp әлеуметтік желісінен келген бір сұрақты біз өзімізге түртіп алған едік. Сәлеметсіздер ме, мен еңбек сайтына өтініш беріп едім. Маған жаңағы отказ келді дейді. 14-14-ке хабарласып сұрадым. Сіз ИП-ыңыздың салығын төлемегенсіз деді. Мен мүлде ИП-ы ашпағам, сонда қалай болғаны дейді. Я осы ИП-сі бар адамдарға қатысты да айта кетіңіздерші, бұл қалай болады? Бұл жерде көп жағдайда жеке тұлға ретінде өз аттарынан аударып қойып отыр. Жеке тұлға ретінде. Сол себептен ақпараттық жүйе автоматты түрде жаңағы алсанатқа жатпайтын себептен оған автоматты түрде бас тарту шешімі жөнінде де осы ИП-ға қатысты. Мәселен, мен ИП-ымды аштырдым мысал үшін, бірақ та ол ИП-мен мен ешқашан жаңағы мынау бірыңғай жиынтықты ЕСП-ін ешқашан төлеген емеспін, мемлекетке ешқандай ақша құйған емеспін, ол ИП-ын жапқан жоқпын. Төтенше жағдай уақытында дәл қазір маған төлене ме? Адамдар болмаса, иә, зейнетақы жарналарына адамдар болмаса 12 айда, соңғы 12 айда ол төлем алуға құқылы емес. Бұл төлемге мойнында салық берешегі бар адамдар оларға төлене бере ме? Жоқ, осы салықтан қарызы болса оларға берілмейді деген сынды ел ішінде қауесет жүр. Қаншалықты рас? Бұл жерде салық, мәселен, көліктің салығын төлемеген, жердің салығын төлемегендерге ол дұрыс емес, өйткені бұл жерде жаңағы айтып өттік қой, әлеуметтік сақтандыру қорына қатысушы, яғни әлеуметтік аударымдар болса, және екіншіден зейнетақы жарналарына аударымдар болса, бұл кісіге тағайындалады. Міндетті түрде тағайындалады. Жақсы, сіздер мен біздер бұл тақырыпты айтып бір хабарда аяқтай алмайтын шығармыз. Десе де бүгін келіп студиямызға көрермендеріміз үшін, әрбір сауалға жауап бергендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Сіздеріңізге береке берсін. 42.500 теңгені алушы азаматтардың барының тездетіп қолына тисін деген тілек айтайын. Аман болыңыздар, үлкен рахмет. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Республиканың түкпір-түкпірінен дәл қазір бізге көптеген қоңыраулардың келіп жатқанын, түсіп жатқанын, сондай-ақ өздеріңіздің WhatsApp әлеуметтік желісіне хат жолдағандарыңыздың барлығын көріп тұрмыз. Дәл қазіргі уақытта бізге 1070 SMS хат келген екен. Әрбір хат ескерілетін болады, біз сіздерге міндетті түрде жауап береміз. Жетісу арнасымен бірге болыңыздар, үйде болыңыздар, өзіңізді де өзгені де сақтаңыз. Аман болайық.